Қайырлы кеш дейміз. Кеш қайырлы болсын, құрметті мырзалар мен ханымдар. Өлеңмен өлшенеді ой салмағы, қонақпен қасиетті той салмағы. Ағайын, той босаға шығып тұрмын, болсам деп асабаның майталманы. Қанат ағамыз бен Аида ханымның төрі сіздерге бұйырыпты, байқалауда көңілдің жайқалғаны. Тойға келген жұртыма сәлем бердім. Ассалаумағалейкум, қазағымның қайсарлары, қош келіпсіздер, қазақ елінің жақсы менен жайсаңдары, той құтты болсын! Міне, құрметті мырзалар мен ханымдар, тойымыздың төрінен орын алған тойымыздың барша игі жақсылары, құрметті әлеумет, бүгінде еліміздің құрметтілері, Божбан елі, соның ішінде толығырақ айтатын болсақ, Тілегеновтар әулетіндегі дүбірлі той, Тілегеновтар әулетінің көптен күткен қуаныш тойы бүгінге бұйырыпты. Аллаға шүкір дейміз, ақ тілеген таушын қадір қонақтарымыз той төріне жиылыпты десек, бүгінгі кешіміздің төрінен орын алған барша мырзалар мен ханымдар, дәл бүгін Құдайым қолдап медет бер, жақсылық сыйлап жебеп көр, той жасап бүгін отырсам, Бекжан ұлым және де Айша қызым себепкер. Тойым бар, тойлап қалыңдар, және де жайсаң қауымдар, келіңдер тойға жекжатпен ағайын, сыйлас бауырлар деп алысқа хат жіберіп, жақынға ат жіберіп, бір шаңырақтың астына, бір дастархан басында дастарханға нан қойып, 90 түрлі дәм қойып, шаңырағында қуанышын сіздермен біздерге бөлісіп отырған құрметті той иесі, еліміздің құрметті ағасы Қанат ағамыз бен Аида ханымға той құтты болсын деп құрмет көрсетіп қойсаңыздар жарасады.